Аман сау тұрған кезде сіздерге бөліп берейін деп жатырмын. Ол үшін енді еңбектену керек. Бағана орында отырып айқайлап едіңіздер ғой. Енді ол уақытта тамаққа енді отырған кездеріңіздің енді бір кішкене қимылдайық. Менің шешем мектеп оқып жүргенде жиі айтатын: көп тұрған су сасиды, ойланбаған ми сасиды деп. Сондықтан сол миларыңызға зақым келмесін деп жатырмын, ойланып отырыңыздар. Мен белгілі Әсем мен Замира қайда? Замира ортаға келіңіздерші, Әсем қайда? Ортаға келсін. Кәдімгі подарканы беріп тұр ғой маған, сіздер керексіздер. Тамаша. Өздеріңіз білетін белгілі кинолардың саундтрегін, яғни музыкасын қосқызамын. Егер де музыка қандай киноның музыкасы екенін білсеңіздер, онда менің қасымдағы орындыққа келіп отыруларыңыз керек. Орындыққа кім бірінші отырады, сол кісі жауап береді. Жауабы дұрыс болса, Әсем мен Замира сыйлық береді. Қарапайым ғана шарт. Және де ескерту, киноның атын білсеңіздер, орындарыңызда отырып айқайламаңыздар. Себебі жақын жерде отырған адамдар естіп алып, сізден бұрын жүгіріп кетеді. Өзіңізге кесірі тиеді. Білесіз ба? Үндемей жүгіресіз орындыққа. Мен орындықтың орнын ауыстырып отырам, бәріңіз бірдей қатыса аласыздар. Сонымен қандай кино? Бірінші. Тамаша. Атыңыз кім? Алуа. Алуа. Қандай кино? Титаник. Алуаға қошемет. Көрдіңіздер ғой, ойланатын уақыт жоқ, братан. Жүгіру керек. Әне, Алуа сияқты келіп, отырып, жауап беріп, сыйлықты алып, еркін орындарыңызға қайта бересіздер. Алуа, бұл репетиция. Давайте. Түсіндіңіздер ғой? Жобасын түсінсеңіздер болды. Сонымен келесі саундтрек. Ей, жаным, сен қайдан шығып кеттің? Қандай кино? Кеші бар. Аха. Алуа, молодец. Қандай кино? 17 мгновений весны. Кеші. Ол емес. Музыканы қой, жаңағы музыканы қой. Аха. Сіз кезекте тұра тұрыңыз. Қандай кино? Мой ласковый нежный зверь. Мой ласковый нежный зверь киноның аты. Құтты болсын. Подаркасын бере қойыңыздар. Аха. Алуа, Алуа. Сіз еще қайтып келесіз. Давайте, давайте. Маэстро, жібер. Орындық, орындық, орындық. Аха. Сіз еще көрші столға соғып шай ішіңіз. Қандай кино? Қыз Жібек. Молодец, Қыз Жібек. Құтты болсын, қыздар, жылдам, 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 әсем. Аха, подаркасын бере қойыңыздар. Сонымен дайын болыңыздар. Келесі саундтрек. Алуа, молодец. Алуа, сіз кино көргеннен басқа бірдеңе істейсіз бе негізі? Қандай кино? Тақиялы періште. Кеш бар. Сен тамақ іш бар. Аха. Аха. Қандай кино? Дұрыс па? Дұрыс емес, отырамыз. Аха. Ой, мынау. Баланы емген жүр ғой мында. Қандай кино? Иван Васильевич меняет профессию. Жоқ, қате. Дұрыс, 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 дұрыс. Дұрыс, подаркасын беріңдер. Ерлан, орындарын ауыстырыңызшы. Орындарын ауыстырма. Подаркасын бере қойыңыздар. Кім? Мына бір подарка, мынау, мынау өзіңе. Аты кім? Асхат, жүрші бері. Тағы бір подарка бар ма? Тақияны алшы, тақияны бер. Мынау өзіңе, мына подарка, мынау балаңа. Ана баладан ұят болып отыр шошаңдама. Ұйықтасын кішкене. Мына кісі дәндеп алды кәдімгідей. Қандай кино? Тақиялы періште. Тақиялы періште. Қошемет. Подаркасын бере қойыңыздар. Аха. Сіз атыңыз кім болады? Жазира, отырып алыңыз. Қай жерде отырсыз? Аха. Орындығыңызды жақындатып алыңыз. Кәдімгідей алдыға. Орындығыңызды жақындатып алыңыз. Тағы да, тағы да жақындатып алыңыз. Аха. Сіз тұра тұрасыз ба орындыққа? Тұра тұрыңыз. Мына орындық, мына бала, мына бала, мына жерге. Сіз мына жерге отырыңыз. Отырыңыз. Бері қарай келіңіз, мына жерге отырыңыз. Жоқ, отырыңызшы өзі мына жерге. Аха. Вот. Өзі де түсінген шығар енді. Әкетіп бара жатыр. Сонымен дайын болыңыздар. Келесі. Сіздің түріңізге қарасам, вообще кино көретін адам ұқсамайсыз. Қандай кино? Москва слезам не верит. Молодец! Москва слезам не верит. Құтты болсын. Өзі мәз өзі. Не то что кино, үйге көретін адам емес қой сіздер. Сонымен дайын болыңыздар. Келесі. Опа. Алға жетті ау әйтеуір. Қандай кино? Дубль 5 па? Кім? Сен? Мынадай. А, дубль 5-іңіз ба? Е, қандай кино? Попытка номер 5 менікі деймін, просто менің попытка номер. Бош, қандай кино? Купин Хатим Қожа. Уф, әйтеуір айтты ау. Подарка. Құтты болсын. Құтты болсын. Алуа, наконец-то, жетті ау әйтеуір. Енді келмеңіздер, құтты болсын. Сонымен дайын болыңыздар. Келесі саундтрек. Не, рахмет. Сіз не очередь алып жүрсіз бе елдерге? Аха. Қандай кино? Махаббат станциясы. Әрине, махаббат станциясы. Подаркасын бере қойыңыздар. Құтты болсын. Тойдан тоғыздай. Осы кісінің бағы жанбай қойды. Қандай кино? Бриллиантовая рука. Әрине, бриллиантовая рука. Құтты болсын. Подаркасын бере қойыңыздар. Бері қарай орындықты бере тұрыңызшы. Бері қарай келіңіз. Келіңіз. Мына орындыққа отырыңыз. Отырыңыз. Атыңыз кім? Назгүл. Кәдімгі мен музыка қосып ұстам ғой. Қандай кино екенін білсеңіз де, білмесеңіз де мейлі. Мына орындыққа отырып көріп алыңыз. Әр жағын өзім бірдеңе қыламын. Түсіндіңіз ғой мынаны? Аха. Артыңызда бір кісі бар, көрмей қалуыңыз мүмкін. Сонымен, маэстро, жібер. Өшір, өшір. Кел, отырыңыз. Немене? Кино. Дұрыс! Подарок бере қойыңыздар. Маған жәутең, жәутең етіп қарап қойын, маған құтты болсын. Сонымен дайын болыңыздар. Келесі саундтрек. Жақтан келдік. Дружбадан келдік. Қандай кино? Сериал Хорошая Мраз. Молодец! Құтты болсын. Тойдан дауыстай. Құтты болсын. Сонымен, мына кісі бағанадан бері оқталып отыр. Бір атылмай қойды осы кісі. Келесі саундтрек. Сен еркек басыңмен мына киноны қалай көріп жүрсің? Қандай кино? Тракторшының махаббат. Молодец. Құдай. Апам осы. Апа, жүріңізші. Маған қарап қояды. Жүгіріп кетейін десе тізе келмейді. Жүріңізші, апа. Апа, жүріңіз. Апа, жүрсеңізші. Апа, сіз жүріңізші маған. Маған қарап қояды өзі. Бірдеңе істейсің бе өзің дегенде. Апам осы. Жаным апа. Бірден отырып алыңыз. Бірден отырып алыңыз. Дұрыс! Бір подарок. Апам осы. Құтты болсын, апа. Не деген жылдамдық, не деген тапқырлық мынау. Құтты болсын. Бала ұят болады, керек жоқ деп айта ма деп ойлаған ғой. Айтты. Сонымен дайын болыңыздар. Неше сыйлық қалды бізде? 4 қалды ма? Келесі саундтрек. Өзі осыны бағанадан күтіп отырған өзі. Қазір келін. Келін! Анам дейін құтты болсын. Подарок бере ғой. Қазақтың басын қосуы тек сенің ғана қолыңнан келеді. Мен түрінен көріп тұрмын ғой, білмейтін ау. Қандай кино? Жау жүретін. Кетші. Келесі. Музыканы қоя бер. Не істеп жүрсің сен? Қандай кино? Көшпенділер. Молодец! Көшпенділер кинофильмі. Құтты болсын. Соңғы екеу. Соңғы екеу. Қазіргі қойылатын музыканы осы жерде бәріңіз білесіздер. Бүкіліңіз білесіздер. Оны біздің әке шешеміз көрген, біз көргенбіз. Кәрі біздің балаларымыз да көріп жатыр. Дайынсыздар ма? Мирлан, түсіндің ғой? Мирлан, кеттік. Эй, жаным-ау, немене? Молодец! Әлі мультик көріп жүр ғой мына кісі. Подаркасын бере қойыңыздаршы. Өзі мәз өзі. Атыңыз кім? Ораз. Ораз, сіз кино көретін жасқа келдіңіз ғой уже? Кино көріңіз. Қандай кино? Танцуй, танцуй. Танцуй, танцуй киноның аты. Қошемет құдашаға. Подаркасын бере қойыңыздар. Мен сыйлық бітті ғой, иә? Сыйлық алған кісілерге құтты болсын деп қаттырақ бір қол соғып қоюға болады.